17 шілдеден бастап Нұрсұлтан тұрғындарының смартфонына қауіпсіздік сертификатын орнату қажет деген SMS келіп жатыр. Онда сертификатсыз интернет қолдану кезінде қиындық туатыны жазылған. IT-маман Дос Ильяшев бұл сөз бостандығын шектейді деп санайды. Ол қауіпсіздік сертификатын орнатқан адамның барлық жеке ақпараты тексеріледі, бұған жол бермеу керек дейді. Сертификатты смартфонына көшірмек болғанда iOS операциялық жүйесі сол туралы ескерту жіберген. В Астане для определенного провайдера Астанада ұялы байланыс операторларының кейбір провайдерлерінде ақпарат алмасу қиындады. Бұрын байланыс бірден берілсе, енді мемлекеттік техникалық қызмет арқылы беріле бастады. Бұл қызмет ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарайды. Біздің жеке деректеріміз барлық трафик қауіпсіздік комитеті арқылы өтіп жатыр, бірақ оны қолданушылар байқамайды. Он идет для пользователя ничего не заметно, но он проходит через КНБ. Ильяшевтің айтуынша, ақпараттық қауіпсіздігін ойлайтын әр азамат аталмыш сертификатты қолданбау керек. Ал Кейсел операторының сайтында қауіпсіздік сертификатының интернет қолданушыларының жеке деректерін алуға мүмкіндігі жоқ. Керісінше, қауіпті контенттен қорғау үшін жасалған жоба екені жазылған. Қауіпсіздік сертификаты Қазақстанның ұялы байланыс абоненттеріне интернетке ең қауіпсіз режимде кіруді ұсынуға бағытталған. Бұл қауіпсіздік сертификаты Қазақстанда әзірленген және оны ақпараттық жүйелер құзырлы мемлекеттік орган ұсынған. Қауіпсіздік сертификатын жүктеу үшін көрсетілген QCA.kz сайты мемлекеттік мекеме емес, жеке адамның атына тіркелген. Мекенжай орнында Нұрсұлтандағы министрлер үйі көрсетіліпті. Ал бүгін цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі вице-министрі қауіпсіздік сертификатын орнату орнатпауды әркім өз шешетінін айтты. Манас Қайыртайұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.